Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, әлемде әр 1 миллион баланың елуіне созылмалы бүйрек жетіспеушілігі диагнозы қойылады. Ал Қазақстанда бүйрек трансплантациясы тізіміне енген 60 балаға донорлық көмек қажет. Балалар организмы ересек адамның ағзасына қарағанда әр түрлі инфекцияларды қабылдауға бейім. Олардың иммунитеті үлкендерге қарағанда айтарлықтай төмен болғандықтан балалардағы бүйрек аурулары жыл өткен сайын белең алып келеді. Бүйректің жетіспеушілігі бұндай негізі балалар бұндай жаңағы науқаспен толмайды. Ол басқа аурудың асқыну түрі, бұл жаңа бүйрек созылмалы бүйрек жетіспеушілігі тірейді деп келіп. Бүйрек аурулары тұқым қуалайтын себепті зәр шығару жүйесі мүшелерінің қандай да бір патологиялармен ауыратын ата-аналардың бұл жөнінде тез арада педиатрға хабарлағаны абзал. Алдын алу мақсатында бала жүйелі түрде дәрігерге қаралуы тиіс. Созылмалы бүйрек жетіспеушілік ол дейтін кәдімгі өзі қалай айтады, кәдімгі дейді, ол ауру емес, ол симптом комплекс. Симптомтан комплекс дейміз. Оның ішінде көп бар, көрсеткіштері бар. Соның ең біріншісі жаңа баланың тез шаршауы. Тез шаршайды, көп ойынға қосыла алмайды, бас ауырады, тәбеті азаяды, қаны азаяды. Жаңағыдай анемия дейміз, соған шалдығады, және давлениесі көтеріледі. Кішкентай балалары бар, 200-ге дейін, 180-ге дейін қан қысымдары көтеріліп кететін. Осылар бүйректің жетіспеушілігінің көрсеткіштері. Мамандардың айтуынша, бүйректің созылмалы жетіспеушілігіне туа бітті ауруларға уақытында емдік шаралардың қабылданбауы да себеп болады. Негізі мынау өзі бір бүйректің туа пайда болған ақаулары бар. Айтатын болса, оның ішінде гидронефроз дейміз, мегауретер, қуық зарақшы, рефлюкс дейміз. Кейбір осы аурулар дер кезінде емделмесе, уақытысында жасалынбаса, уақытысында диагнозы анықталмаса, созылып, уақытты өткізіп, операциялар кеш жасалатын болса, әрине ондай бүйректер біртіндеп өзінің қызметін жоғалтады. Біртіндеп өзінің қызметін жоғалтып, бүйректің созылмалы жетіспеушілігіне әкеліп соғады. Қазақстанда бала бүйрегінің трансплантациясы алғаш рет 1997 жылы жасалды. Сол уақыт кезеңдегі 20 жыл ішінде 40 балаға донорлық бүйрек салынса, соңғы 5 жылда бұл көрсеткіш 54-ке жеткен. Бұл еліміздегі медицина саласының айтарлықтай дамығанын көрсетеді. Ал операциялар туыстық және мәйіттік донордың көмегімен жасалады. 54-тің бар болғаны 15-і мәйіттен алған бүйрек. Қалғаны мінекі 40-қа жуық ол дейтін ата-анасы. Біреуінің анасы, біреуінің әкесі, біреуінің ағасы солай болып келеді. Енді ол жаңағы өзің туысқаннан, туғаннан алған жақсы бір себептен. Бірақ та егер осындай темппен біз жасай берсек, көп ұзамай, бірге 10-20 жылдың ішінде Қазақстанда тең жарысы бір бүйрексіз қалады. Сол үшін де біз мәйіттен алған, донорға мәйіттен алған бүйректі ағзаларды соны көбейтуіміз керек. Сол мәйіттен алғанды соны дамыту керек. Ана мен бала ұлттық ғылыми орталығы әлем елдеріндегі медицина орталықтарының соңғы жаңалықтарын отандық медицина саласына енгізуге ерекше көңіл бөліп келеді. Орталық дәрігерлері тұрақты түрде шетелдік мамандармен тәжірибе алмасып, біліктілігін арттырып отырады. Алғашқы біз бүйрек ауыстыру операциясын осы біздің орталықта, біздің мемлекеттің көмегімен, біздің осы ана мен бала ұлттық ғылыми орталығының әкімшілігінің басшыларының тікелей жәрдемімен мастер-класс дейміз ғой. Белоруссияның білікті мамандарымен, Түркияның, Кореяның білікті мамандарымен алғашқы қадамымызды солармен бірлесе отырып жасадық. Одан кейін мүмкін алғашқы жылдары солармен бірлесе отырып жасадық. Кейін енді 2013 жылдан бастап ол операцияларды өзіміздің күшімізбен жасап келеміз. Сонымен қатар, мамандар елімізде мұй жұмысы тоқтаған балалардың ағзасын трансплантациялауға рұқсат жоқ екенін айтады. Сол себептен операцияны қажет ететін балалардың салмағы 10 килограммға жеткенде ғана ересек донорлардың ағза мүшелері салынады. Трансплантацияға балалар еліміздің барлық өңірлерінен келеді. Бүгінге бізде мінекей лист ожидания дейміз. Бала тізімі бар, бүйрек күтіп отырған балалардың.
ол енді жаңағы очередь дейді, ол очередь емес, тізім. Тізімнен қайсысына сәйкес келеді, соны ала қоямыз. Енді бұның ішінде бүгінгі таңда 60-қа жуық бала бар, күтіп отырған. Ол сол барлығы міне Қазақстанның 16 өңірінен. Кеше ғана біз бір балаға бүйрек салдық. Ол бала міне 4 жылдан астам күтіп отырған бала. Қазір тағы бір бүйректі күтіп отырмыз. Бұл енді Тулы, Талдықорған мен Алматыдан шақыртып жатырмыз балаларды. Олар бізде емделіп жатпаған балдар, бізге келмеген балалар, Алматыда емделіп жүрген. Бірақ біз білеміз, біздің тізімде бар, осы балалар мұқтаж осындайға деген. Сол үшін соларды шақыртамыз. Ал бізде бір уақытта бір болған бір бала түсті, бір айдың ішінде жаңадай бүйрек бұйырып, оған салдық. Айта кетерлігі, еліміздің үздік медицина орталықтарына қазақстандықтар ғана емес, алыс жақын шетел азаматтары да өз денсаулықтарын сеніп тапсыруда. Біз енді басқа елдерге енді-енді тек шығып жатырмыз. Мен өзім биыл жылдың басында Тәжікстанға барып бір тәжірибелік беріп келдім. Енді қазір жақында осы Израильдің науқастары келіп салып жатыр бүйректерін, Қырғызстанның азаматтары келіп бүйрек салдырып жатқан жағдайлар бар бізде. Бүйрек аурулары тақырыбына арналған түрлі балалар форумының басым бөлігін сарапқа салсақ, жағымды тенденцияны байқауға болады. Көп жағдайда жас аналар дұрыс шешім қабылдап, дәрігерге уақытында қаралудың арқасында асқынулардың алдын алып жатады. Мұндай жауапкершілікті үй жағдайында емде ұтымды шешім деп ойласаңыз, қателесесіз. Біздің бір жас жет айымыздан бір аяғымыз қисая бастады. Содан біз өзіміздің районда, облыста жағы қарала бастадық. Содан 4 жыл бой бізге точно жағы диагнозын қойып бере алмады ол кісілер. Содан 4 жылдан кейін осында келдік Астанаға, ана мен балаға. Содан бізге осы диагнозды қойып берді. Созылмалы бүйрек жетіспеушілігін. Содан бастап біз ем алып жатырмыз. Әдетте ата-аналар үшін баладағы бүйрек ауруының белгілерін байқау қиын емес. Симптомдардың негізгі белгілері мынадай. Бел маңайының ауруы, зәр түсінің өзгеруі, оның көмескіленуі және қанның пайда болуы. Қандай да бір себептерсіз дене қызуының көтерілуі. Таңғы уақытта беттің ісінуі, көз астында қалташалардың пайда болуы, әлсіздік пен шаршау, еріннің кебуі мен шөлдеу. Елімізде жасалатын барлық операциялар мен емдеу шаралары мемлекет қаражаты есебінен жүргізіледі. Соңғы жылдары бұл салада қолданылатын технологиялардың сапасымен қатар мамандардың да біліктілігі артқан. Бұрын 4,5 сағатқа созылатын бүйрек трансплантациясы бүгінде 2,5 сағатта жасалып жүр. Яғни операциямыз сәтті өтті. Әрине техникалық өзінің баланың организіне байланысты, оның ерекшеліктеріне байланысты қиындықтар туды. Дегенмен ол қиындықтарға қарамай операциямыз сәтті жеңіл өтті. Енді бұл операциядан кейін бұл балалар нефролог мамандардың тікелей бақылауында болады, реаниматолог, анестезиолог мамандардың тікелей бақылауында болады. Жан-жақты емдік шаралар қабылдайды. Бүйректі отырғызғаннан кейін бұлар ерекше күтім керек. Үнемі иммундық жүйені басатын жаңа иммунодепрессант, иммуносупрессивті дәрілерді үнемі ішіп қабылдап отыру керек. Сіз қандай аурудың қай уақытта туындайтынын болжай алмайсыз, бірақ өз денсаулығын үнемі бақылауда ұстау кез келген адамның қолынан келеді. Жылына кемінде бір рет диспансерлеуден өтіп, қажетті анализдерді тапсыру жеткілікті. Бүйрек патологиясын алғашқы болып терапевттер, кардиологтар, эндокринологтар және жалпы тәжірибе дәрігерлері анықтай алады. Біздің бағдарлама арқылы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізуге байланысты сұрақтарға жауап таба аласыз. Зиянды жағдайларда жұмыс істейтіндер үшін салымдар төлеген кезде қандай да бір жеңілдіктер болады ма? Зиянды жағдайларда жұмыс істейтіндер үшін салымдар төлеген кезде жеңілдіктер қарастырылмаған. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заң барлық жұмыс істейтін халық үшін жарналардың бірыңғай көлемін орнатты.